Assalamu alaikum ağayın. Менің есімім Думан Мұхаммед Кәрім. Бұл тіркелмеген ел тірегі партиясының YouTube арнасы және баламалы үкімет күнделігі. Ерлан Кенесбайұлы Ертуғанов деген азамат 1961 жылы туылған, көп жылдар бойы ішкі істер органында жұмыс жасаған екен. Ел тірегі партиясына жіберген өзінің түйіндемесінде ол кісі ішкі істер органдарына, яғни ішкі істер министрлігін басқарсам деген ниет білдіріпті. Оның себеп-салдарын ол кісінің өзінен сұрап білейік. Ассаламу алейкум, береке. Уа алейкум ассалам. Мен себеп-салдары, мынау мен 16 жылдан бері өзім зейнетке шыққаннан бергі уақыттарда мынау желіні жиі қарап, енді уақытымыз бос қой көп. Сондықтан да желіге қарап, желдегі мынау қарақалықтың ашу-ызасын, билікке деген ашу-ызасын, оның ішінде біздің мынау ішкі істер саласына деген ашу-ызалары деген сұмдық қара қазандай. Өйткені бізде анау 2 жылда бір, 3 жылда бір ғылы реформалар жүріп өтеді. Осы реформаларда тек қана форма ғана ауыстыру болмаса, өздерінің штаттарын қысқартқан болып, анау вакансия тұрған вакансияларды ғана қысқартып, оның бәрін үлкен қып көрсетіп, үрлеп, баяғы керемет қып көрсетіп білдіру керек. А бірақ істеп жатқан істерінің анау бір керемет өзгерістерді халық байқай алмай отыр әлі күнге дейін. Әлем бойынша, ТМД елдері бойынша халқымыздың саны 19 миллион болғанның өзінде де ішкі істер органдарының саны бойынша біз алғашқы бестікке кіреді екенбіз. Сіз қалай ойлайсыз, енді ішкі істер органдары шынымен бізде тым көп пе, жоқ әлде министрліктің айтып жеткізуі бойынша жетпей жатыр ма? Міне, осы сұрақ баяғыдан толғандырып келеді. Ол жаңғыз мені ғана емес, екеуміз сіз бен бізді ғана емес, басқа бүкіл халықты да толғандырып жүрген сұрақтар. Әрине, бізде өте көп. Ресейден кейін біз екінші орында тұрмыз. Осы бұрынғы СНГ бойынша екінші орында екенбіз. Ресейде көп, содан кейін бізде. Менің айтайын дегенім, бұл біздің қазіргі полиция, мына жергілікті полиция қылып, соң департамент полиция қылып, әрбір қалаларда, облыстарда сөйтіп бөліп тастады емес пе? Сол полициялардың бәрі саясатқа көшіп кетті. Оны азайтудың бәрі және күзет саласын ақыры азайттық па, онда неге біз ұстап қалуымыз керек? Анау милицияны, прокуратураны күзететіндерді, акиматтарды күзететін. Акимат деген айналайындар ау, ол халыққа жақын болу керек қой. Неге халық, анау әйелдер, жылаған әйелдер әкімнің алдына бара алмайды? Әкім тұрмақ, анау бір бөлім бастықтарына кіре алмайды. Өйткені алдарына анау милицияларды қойып қойған. Енді масқара емес, одан артық масқараны енді қай жерден көруге болады? Бұл жерде соғыс болып жатқан жоқ. Көпшілікті алаңдатқан, мазалап жүрген мәселенің бірі, мына бейбіт шерулер кезінде полиция жаңағы мен мемлекет алдында, елбасының алдында ант берген, мен өзімнің антыма адалмын деп шал кемпірлерді қол аяғын бұрап, жаңағы автозаққа тығып алып кетіп жатыр. Сіз бұрынғы ішкі істер органдарының қызметкері ретінде келісесіз бе? Ол кісілер қателеседі. Сіздер былайша айтқан кезде ішкі істер органдары ант берсе халық алдында ант берді емес пе? Халықтың мүддесін қорғау бірінші орында тұру керек емес пе? Әрине, ең бірінші бұл енді ешкім билік басында отырғандардың бәрі өз қалталарынан не болмаса бір жеке бір билік басындағы ең бір мықтылардың қалталарынан төленіп отырған ақша емес пе? Бұл халықтың ақшасы. Халықтың қазынасынан, халықтың осы біздің жерімізден түсіп жатқан ақшалар, содан бізге осылай бөлінген ақшалар, қаржының бәрі. Сондықтан да мен бір адамға ғана ант бердім деген жоқ ондай сөз. Бәрі өтірік, ол өздерінің істеген қылмыстарын жасырудың шеті ғана ғой. Өйткені өзіңіз ойлап қарасаңызшы, енді анау аналар бар, басқалар бар, әйелдер бар, қыздар бар. Әй, әркім біреудің қолын қайырар кезде, біреуді көтеріп сол анау жамбасын сындырар кезде, е болмаса анау қабырғасын сындырар кезде ойламай ма? Мен де анадан тудым, менің де қарындасым бар, менің де апаларым бар деген сияқты. Қолын қайырған кезде өзінің туыстарын, көз алдарын елестетпейді. Егер де сендерге басшыларың сендерге бұйрық беріп жатса, ол заңнан асып бара жатса, ертең сен сол бастық сен бастық әрқашанда ол өзінің істеген қылмыстарының қылмысы болмаса және анау заңсыз бұйрық бұйрықтарының бәрін өздерінің қол астындағы істейтіндерге жатқысы келеді. Өздері ақталып шыққылар келеді. Сол уақытта заңды болу үшін заңды тұрғыда қызмет істеңдер деп айтатынмын өмір бақи. Осы ішкі істер органдарын басшылық жасасаңыз, балама үкіметте министр болатын болсаңыз, сіздің нақты бағдарламаларыңыз өзіңіздің тұжырымдамаңыз бар ма, дайын ба? Мен енді ол тұжырымның бәрі ертеден келе жатқан мынау халықпен бірге шешілген мынау халықтан көріп естігеннің бәрін
Енді соның бәрі тұжырым деп есептеймін. Халықтан үлкен дана данышпан ешкім жоқ. Егер де біз халықпен санаса алмасақ, онда біздің анау креслода отырып шерент мен министр болдым, я болмаса тағы басқа болдым деп біз түкке тұрмайды. Сондықтан да халыққа қызмет істеу үшін сол кресланың бәрін берген халықтың қаражатына келіп отырған адамның бәрі халыққа ғана қызмет істеу керек қой. Сондықтан да бүгінгі күндегі мен мынау ана полицияны мынау саясаттан бөлек жұрастау үшін. Неге десеңіз, жәнегінің бәрі саясат қой. Бүкіл өзіңіз ойлап қарап отырсаңыз, жұмысының бәрін тоқтатады. Мынау митингі болған күнде өздері рұқсат береді. Сол күні бүкіл полициялардың бәрін сол алаңдарға жинайды. Көше-көшенің бәріне. Ана усиление қылады да, бүкіл бәр жерде соларды сол жаққа қарай айдайды. Не деген сұмдық? Өз халқыңнан өзің қорқып, егер де сен әкиматқа кіргізбей тұрсаң өзің, әкиматқа кіргізбейсің оларды. Енді халық бір жерге барып өзінің несін шерін тарқату керек, айту керек қой, билікке деген өзінің ойларын. Сол жерде тұрып олар кішкентай бір меморандумы басқа бірдеме қабылдайды да, соны бәрі жеткізеді ғой, жазып сол жерде сызып, өздері шықтар бірдеме құрып сол жаққа жоба жаққа жіберу керек қой. Енді оны қай жерде істейді? Енді бұл деген масқара, сондықтан да саясаттандыра беріп керегі жоқ еш нәрсені. Милицияны, тем более полицияны жолатып керегі жоқ, саясатқа араластырып керегі жоқ. Және анау біздің спецподразделение дейді, бұлардың анау қабырғаларын сындырып қоршап алып жатқан азаматтардың бәріне айтарым, енді ол масқара шаруа. Сонымен Ерлан Кеңесбайұлы Ертуғанов ішкі істер министрлігіне түбегейлі өзгерістер алып келеді деген өзінің ойын білдірді. Балама үкімет күнделігі әлде жалғасады, тағы да қандай үміткер, қандай министрлікті қалай өзгерткісі келеді екен, оны енді алдағы хабарларда білетін боласыздар. Кездескенше аман болыңыздар.